Армысыз қадырлы көрермен, жетсу арнасының эфирінде бүгін хабары. Кешелі бері елімізде құстымауының ошағын ықталды деген ақпарат тарады. Жалпы бұл эпидемиологиялық ахуалға қалай әсер етет, қандай сақтық шаралары қолға алынады. Алдағы 20 минутта осы және өзге де мәселелер төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ал студиямыздың қонағы Алматы облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің баспасөз хатшысы Әлия Ғалымжанқызы. Қайырлы кеш. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Алдымен елді алаңдатқан солтүстіктегі жағдайдан бастасақ. Біздің өңір емес дегенмен де. Біздің өңір емес дегенмен де бізде осы бірнеше күн бұрын солтүстік Қазақстанда құс тұмауының тарауы анықталды. Бұл жерде қазіргі мәліметтерге сенетін болсақ, 7 ауданда анықталған және оның ішінде 10 елді мекенде, яғни 10 ауылды карантинге жапқан екен. Бұл жерде құс тұмауы адамға жұқпайды, әзірге жұқпаған деген эпидемиологтардың шешімі бар. Дегенмен де сақтанып жүргеніміз дұрыс. Сақтанып жүрген дегенде құс өнімдерін. Жалпы біздің өңірдегі ахуал қандай осы құс тұмауына қатысты Алматы облысында? Біздің өңірде құс тұмауына қарсы ондай дерек тіркелмеген. Алматы облысында? Иә, Алматы облысында ондай жағдай болған жоқ. Тіркелген жоқ. Бұл тек иә, солтүстік Қазақстанда ғана болған жағдай. Жалпы осы солтүстіктегі жағдайға байланысты қандай да сақтық шаралары қолға алынды ма? Иә, сақтық шаралары қолға алынды. Бізде деген қазір барлық құс өнімдерін жасайтын фабрикаларды жаңағы жоспарлы тексеру деген болады. Бізде тамақтану бөлімі бар, сол жерде жоспарлы тексеруге қойып, барлық өнімдерді сондай вирус бар жоғына тексереміз алдағы уақытта. Бұл эпидемиологиялық жаңағы қазір бізде өзіңіз білесіз, коронавирус болып жатыр. Бұл әзірге біздің осы эпидемиологиялық ахуалға ешқандай да әсерін тигізген жоқ. Дегенмен де алдын ала шараларын қолданамыз, тексерістер жүргізіп, егер де Құдай сақтасын, сондай жағдайлар тіркеліп жатқан кезде алдын алу шараларын жасаймыз. Әзірге енді құс етінен, жұмыртқасынан деген сияқты жалпы құс өнімдерінен бас тарта тұру қажет шығар, иә? Бас тарта тұрғанда бұл жерде құс өнімін жаңағы ыстық пешке салған кезде 70 градус жоғарылықта егер жаңағы құс етін пісіретін болсаңыз, бұл жерде вирустың барлығы өліп қалады деген эпидемиологтардың жаңа бір мәліметі бар. Соған сене отырып, иә, әрине кішкене өзіңізді сол құс етінен шегере тұрған дұрыс шығар қазіргі кезде мүмкін. Енді кім біледі қандай өнімдер қай жақтан келетінін. Соған байланысты кішкене шегере тұрайық және де алдын ала осындай. Жалпы осындай құс етінің тағамдарынан жұғуы мүмкін бе? Адамға жұғуы мүмкін бе құс тұмау? Жалпы адамға жұқты деген дерек жоқ. Жұққанның өзінде бұл дереу өзінің симптомдарын көрсетпейді. Бұл үш күннен кейін барып қана жаңағы грипп секілді жоғары температура, әлсіздік, жаңағы дәмнің жоқтығы деген симптомдармен келуі мүмкін. Бұл жерде біз оны кәдімгі гриппен шатастырып алмауымыз керек. Сол кезде жоғары температура болған кезде жедел жәрдем шақырып, барлық анализдерді тапсырып, қандай вирус түрі екенін анықтап алу керек. Қалай ажыратамыз енді? Бұл жерде ажыратқанда сіз дәрігерлерге жүгінесіз ғой. Бізде үйде емделмеңіздер деген өзіміздің бір кеңесіміз бар. Үйде емделуге болмайды. Қазіргі бұл вирустардың барлығы бір-бірімен байланысты болып тұр. Қазір мысалы грипп келе жатыр, кәдімгі өзіміздің жаңағы суық деген кезде кәдімгі тұмауымыз келе жатыр. Сонымен де шатастырып алмау үшін егер де сізде мысалы жоғары температура болды ма, дереу дәрігерге жүгініңіз. Үйде орысша айтқан самолечениемен айналысуға болмайды. Жалпы мутацияға ұшырауы мүмкін деп вирусологтар мәлімдеме жасап жатыр, иә, еліміздің вирусологтары. Жалпы осыған қатысты қандай да бір... Бұл енді тек мәлімдемелер ғана, нақты ешқандай дерек жоқ. Бұл тек біздің болжамымыз деп айтса болады. Қандай да бір нақты... COVID-19-дың генімен бірігіп кетуі мүмкін бе? Енді оны... Мамандар не дейді? Білесіз ғой, COVID-19 қай жақтан келгенін, қандай жануардан келгенін. Енді ол кісілер бір-бірімен, ол жануарлар бір-бірімен байланысады деп ойламаймын. Дегенмен де сақтанып жүрген дұрыс. Ондай мутация болады деген болжамдарды, енді бұл жай ғана болжам. Ешқандай да бір нақты ақпарат жоқ. Жақсы, құс тұмауына қатысты түсінікті, сақтық шаралары бәрібір керек дейсіз ғой. Енді COVID-19-ға қатысты облыстағы өзіміздің Жетісудағы ахуалға тоқталсаңыз, өткен тәуліктерде тіркелгендер бар ма?
қуанышқа орай, бізде өткен тәулікте ешқандай да COVID-19-дың жағдайы тіркелген жоқ. Бірақ қазіргі кезде жалпы 4945 адам, осымен наурыз айынан 4945 адам COVID-19-бен ауырды деген мәліметіміз бар. Оның ішінде 4800-ден астамы жазылып шықты. Және де дәл бүгінгі күнге инфекционный бөлім, инфекциялық бөлімде, ауруханаларда 20 адам жатыр ауырып. Халдер орташа, және 10 адам үй карантинде, яғни сол кісілермен байланыста болған кісілер үй карантинде жатыр. Бұл бүкіл облысқа байланысты жағдай. Жағдай тұрақты. Дегенмен де, бізде әлі карантин бар. Жаңағы біздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қойған талаптарын орындап, заң бұзылшықпен айналыспай, талаптарды орындаған кезде мүмкін карантинде бүкіл елде кететін шығар. Түсінікті. Хабарымыздың тікелей эфирде жүріп жатқанын ескертеміз. Ал біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Эпидемиологиялық ахуалға қатысты қандай да бір сауалдарыңыз болса, мархабат. Әлия, енді кешелі бері айтып жатырмыз ғой. Карантиндік шектеулер жеңілдеп жатыр, жаңа қаулы шығып жатыр деп. Қандай өзгеріс бар? Бізде бүгінгі күні жаңа бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің 28-ші қаулысы шықты. Бірақ бұл қаулы ертең, яғни 19-ші қыркүйек күні таңғы сағат 7-те өз күшіне енеді. Бұл жерде жеңілдеу шаралары. Біз салыстырмалы түрде 27-ші қаулымен айтатын болсақ, қазіргі кезде 28-ші қаулыда демалыс күндеріне шектеу шараларын қойғанбыз. Бұл жерде үлкен сауда үйлері, сауда орындары және жабық азық-түлікті, азық-түлікті емес базарлар жұмыс істемейді демалыс күндері. Бұғанға дейін 27-ші қаулы бойынша демалыс күндері діни нысандарда жұмыс істемеген, фитнес орталықтарда, сән салондарда, моншаларда жұмыс істемеген болатын. Осы жолы біз оларды аштық. Яғни демалыс күндері барлық нысандар өз жұмысын кәдімгі өз режимдерімен жұмыс жасайды. Яғни базарлар бізде 10-нан 5-ке дейін жаңа сән салондары өзінің алдын ала жазылуы бойынша, өзінің қойған графигі бойынша жұмыс жасай береді, бірақ сол демалыс күндер сол екі нысанға шектеу қойып отырмыз. Діни нысандарға қатысты, мысалы, жұма намазын әлі де оқуға рұқсат берілмей отыр ма? Жоқ, жұма намазға рұқсат берілгенде, өзіңіз білесіз, бізде республикалық 47-ші қаулы бойынша діни нысандардың жұмыс жасауының алгоритмі бар. Бұл алгоритмде айтылған, жаңа діни нысан 15 минутқа ғана кіруге болады, және ара қашықтықты 2,5-2 метрді сақтай отырып, 5 адамнан ғана кіргізеді. Бұл жерде енді өзіңіз білесіздер, жұма намазға көп адам кіргендің өзімен де 15 минуттың ішінде намазды оқып біте алмайды, сондықтан жұма намазын үйде жасаған. Сондықтан да әлі де рұқсат етілмейді. Әлі де, әлі де бұл жерде діни нысандар ашылғанымен де өзінің бір шектеулері бар. Бірақ кинотеатрларға осы жолы рұқсат берілген? Жоқ, жоқ. Ашық алаңдағы кинотеатрларда маскалық режимді сақтай отырып жұмыс жасауға рұқсат берілді. Өздеріңіз білесіздер, бізде ашық кинотеатр дегеніміз жастар паркінде, амфитеатрда бір кинотеатр, ұйымдастыратын жастар одағы, және де автокинотеатр деген бар далада. Сол екеуіне жұмыс жасауға рұқсат берді. Тек қана ашық алаңда? Иә, ашық алаңда. Бұл жерде әлі жабық алаңда кинотеатрларды әзірге ашпаймыз. Жаңа маска кию арқылы дедіңіз, осы бетпердемен арақашықтық талабы әлі де қойылып отыр, міндеттеліп отыр, бірақ осы бұл сақталып жатпағаны жасырын емес. Маска киюдің қаншалықты маңызы бар? Жалпы маска кию, біріншіден сіз өз-өзіңізді аурудан қорғайсыз. Мысалы жаңағы қоғамдық көлікте кетіп бара жатқан кез, қоғамдық көлікте мысалы 20 адам отыр дейік, 20 адамның 15-і маскасы отырған кезде, мүмкін ол адамдардың ішінде коронавирустың бессимптомды түрімен ауыратын адам бар шығар. Ол кісі жөтеліп қалды, жаңағы өздеріңіз білесіздер, ауа арқылы беріледі бұл. Бұл кісі жөтеліп қалды, қолын ұстады, сосын ана ручканы ұстады дейік. Вирус сол жерде қалып қалды, артынан сіз келдіңіз де оны ұстадыңыз, ал сіздің иммунитетіңіз әлсіз. Сіз оны ұстағаннан аузыңызды ұстайсыз, бетіңізді ұстайсыз. Адам күніне деген 2000-ға жуық рет бетін ұстайды екен. Соңында соған байланысты. Дәмхана мен мейрамханаға қандай да өзгеріс бар? Дәмхананың
отырғызу орындары көбейді. 50 орынға дейін рұқсат бердік, бірақ уақыты әлі де 11-ге дейін, түнгі сағат 11-ге дейін жұмыс жасауларына болады. Бұғанға дейін бұл 30 орын болған болатын. Яғни бұл жерде ашық алаңда ма? Жоқ, бұл жерде ашық алаң емес, ашық алаңда да жаңағы ғимараттың ішінде де отыруға болады. Жалпы 50 орынды болу керек. Сол талапты сақтап отырып, далада да, мысалы, уже күн суытты. Мысалы, далада, жаңа ашық алаңда, мүмкін түсте сіз тамақтансаңыз, кешкісін отыра алмайсыз. Сондықтан, ішінде де, бұл 27-ші қаулы менде рұқсат берілген болатын, ішінде тамақтануға болады деген. Сондықтан, вот 50 адамға дейін көбейттік, бірақ уақыты әлі қосылған жоқ, әлі түнгі сағат 11-ге дейін істейді. Той томалаққа қатысты қандай да бір өзгеріс бар ма? Жоқ. Халықтың шағымы, наразылығы өте осыған қатысты. Той томалаққа қатысты бізде, білесіздер, үлкен іс-шаралар жасауға тыйым салынады. Бұның ішінде үлкен іс-шара деген отбасылық мерекеде болсын, жаңа ас беріп жатыр, сырға салу, құдалық, туған күндей. Бұндай іс-шараларды жасауға әлі рұқсат жоқ. Бұны тек мен ғана емес, немесе біздің бас санитар дәрігер ғана емес, бұл туралы президент те айтқан, той жасауды доғарайық деп. Сондықтан да сіздерден, құрметті Алматы облысының тұрғындары, өтініп айтатыным, той жасамайық, адамдар жинамайық, туған туыс иә жинау керек, бірақ былай мүмкін біреулер ауырып қалып жатса, Құдай сақтасын. Бірақ осы талап ескерілмей жатыр, шыны керек. Иә, шыны, иә, бар ондай. Енді қандай да бір қанша, мысалы, осы соңғы аптаны алайық, соңғы аптада айыппұл салынған, жауапкершілікке тартылған азаматтар бар ма? Соңғы аптада бізде жалпы осы 5-ші сәуірден бастап 500-ге жуық жаңа карантин талаптарын бұзған деген мәліметтеріміз бар. Оның ішінде 50-і той жасағандар. Осы алдыңғы аптада бір 5-еу болса, осы аптада мысалы 3-еуі 3 жағдай тіркелген. Ауылдарда бұл көбінесе қала емес, ауылдарда. Бұл жерде қандай шара қолданады? Той болып жатқанын полиция өкілдеріне хабарласқан кезде ғана білеміз. Немесе жаңа әлеуметтік желілерге біреу салғаннан білуге болады. Мейрамханаларға рейдтік тексерістер жүріп жатқан жоқ? Әр демалыс күндері бізде қалалық СЭС бар, аудандық СЭС мамандары демалыс күндері үнемі мониторингтік топтарымыз бар әкімшіліктің ішінде. Сол кісілер аралап, қай жерде қандай заң бұзылушылық бар екенін, түсіндірме жұмыстарын және айыппұл салу жұмыстарын жасайды. Бұл әр ауданда жалпы облыс бойынша 35 мониторингтік тобымыз бар. Сол кісілер жұмыс жасап. Арнайы топ? Бұл арнайы топтың ішінде біздің мамандар, СЭС өкілдері, полиция қызметкерлері, және әкімшілік тарапынан, және кәсіпкерлік бөлімінен келген адамдар. Сол кісілермен бірлесе отырып, қаулының орындалуын қадағалады. Егер заң бұзушылық болған жағдайда, қайда, кімге хабарласу керек көрермен? Заң бұзушылық болған жағдай 102-ге, өзіңізді ауданы 102 номеріне звандап, мынандай жерде, мынандай заң бұзушылық болып жатыр деп айта аласыз. Бұл кезде 102 полиция бөлімшесіне келіп түскенде, ол кісілер мониторингтік топты жинап, құқық бұзушылық болған жерге барады. Содан кейін әкімшілік кодексінің 425-ші бабының бірінші тармағымен айыппұл салады. Бұл жеке тұлғаға 30 айлық есеп көрсеткіші, яғни 83 мың теңгеден басталады. Егер де бұл ресторан үлкен жаңағы нысан мейрамхана болып жатса, 230 айлық есеп көрсеткіші, бұл 800 мың теңгенің көлемінде болады. Түсінікті, енді карантиндік талаптар шектеулер алынып жеңілдетілгенмен талаптар бар ғой, мысалы, залалсыздандыру, дезинфекция демізе, осыған тоқталайықшы, мысалы, қоғамдық көліктерде, қоғамдық орындарда осыған қаншалықты мән беріп, қаншалықты тиісті деңгейінде жасалып жатыр? Бізде әр нысан, жаңағы карантин талаптары босаңсығанға дейін, бізде бүкіл республика бойы «Инфа Қазақстан» деген сайт ашылған болатын республика тарапынан. Бұл жерде әр нысан өзінің жаңа жұмыс орын ашпас бұрын «Инфа Қазақстанда» санитарлық талаптар бар. Сол санитарлық талаптарды орындай отырып, дайындық актісін сол сайттан алады. Бұл сайтқа сіз жаңа ЕЦП кілті бар, өзіңіздің жеке ЕЦП кілтіңіз арқылы кіріп, өтінім бересіз, өтініміңізге қарастырылады. Өтінім берілген сәтте мониторингтік топ сіздің нысаныңызға кеп тексеріс жүргізеді. Сіздің санитайзеріңіз бар ма?
жаңа дезинфекциялық көпшігіңіз аяқтың астына қоятын бар ма? Сіздің жұмысшыларыңыз маскамен қамтамасыз етілген бе? Перчаткалармен қамтамасыз етілген бе? Бұл жерде мысалы да даяршы болғанның өзінде жұмыс беруші өзінің жұмыскерлерін сондай талаптармен антисептикпен де санитайзерлермен де қамтамасыз ету керек. Бұл бізде қаулыда да жазылған, бұл біздің республикалық қаулыда да жазылған. Және де егер де кәсіпкерлік бөлімінен тұтынушы сіз мысалы, мен сізден бір затты алып жатқан кезде, сіз міндетті түрде мені жаңа қолғаппен, маскамен және жаныңызда антисептикпен қабылдап алып, мені солай затымды беруіңіз керек талап бойынша. Бұның барлығы кәсіпкерлік бөлімінің атынан қадағаланады. Курьерлік тапсырыспен, бұған дейін, мысалы, курьерлік тапсырыспен жеткізілетін тағамдарға қатысты да осындай бір талаптар қойылған болатын, әлі күшінде ме? Әлігінге дейін күшінде. Әрбір курьер, мысалы, сіз тамақ тапсырыс берген кезде, ол міндетті түрде маскамен, міндетті түрде перчаткамен жүру керек. Ал қоғамдық көліктердегі жаңағы қанша уақытта жасалады? Залалсыздандыру, иә? Өйткені қоғамдық көлікте адам кісі шоғыры өте. Көп шоғырланып, бұл жерде автотранспорт бөлімі бар, әр әкімшілік тарапынан. Автобус өзінің рейсіне шыққан кезде таңертең бірде залалсызданады. Және бұл кісілердің өзінің интервалының графиктері бар. Жаңағы соңғы нүкте дейміз. Соңғы нүктеге барған кезде тағы да бір рет залалсызданып, бір рейс жасайды, залалсызданады, бір рейс жасайды, залалсызданады. Бұл жерде де тағы да жұмыс берушінің тарапынан барлық условия дейміз ғой, жасалу керек. Барлық жағдай жасалу керек. Барлық жағдай жасалу керек. Ал енді қазір өзге облыстарға, содан кейін басқа да жақтарға сапар шегуге рұқсат етіле ме? Рұқсат етіледі. Яғни бұл жерде облыс аралық, қала аралық автобустарды біз 27-ші қаулымен жүруге рұқсат бергенбіз. Бұл жерде яғни автобустың толымдылығы 75% болу керек, 100% емес. Бұл жерде де тағы да 47-ші қаулы мемлекеттік. Сол жерде жаңағы автобустардың жұмыс жасау алгоритмі бар. Әр нысанның өзінің бір алгоритмі бар, жаңағы санитарлық талаптармен жасалған. Сол алгоритм бойынша 75%-дық толымдылықпен бір бағытта ғана адамда отырған кезде дезинфекция жүргізіледі, адамды 2 сағат немесе 3 сағаттан жеткізгеннен кейін тағы да дезинфекциялық жұмыстар жүргізіледі. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосылайық. Қайырлы кеш, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Мен мынаны телевизордан көріп, бүгін жаңалықтарыңызды естіп отырамын, жақсы қуанып жатырмыз. Кейін кезде мына коронавирусқа сәйкес шаралар босаңыз көптен сияқты. Себебі ресторандарда, кафелерде қазір туған күн, әртүрлі жаңағы мейрамханалар бірдеңелерді өткізіп жатыр. 40 адам емес, 100-ге дейін кіргіз, ол есігін жауып алады да ақырын. Мен білмейтін ұстартын бар адамға қояды да жасап жатыр. Соны сіздер білем екен деп отырмын. Сол ақырымды тексеріп ұйымдастырыңдар, сол Сұғыты басқарсен ұстап аласыздар. Сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Мен Талдықорған қаласында звондап тұрмын. Талдықорғанда осындай массовый әдетке айналып кеткен екен. Бәрі мақтанып айтады көшеге шығып, бүгін туған күннен келдік, бүгін анда болдық, бүгін мұнда жасап келдік деп кешке қарай бәрі кіріп алады ресторанға түйді. Жақсы, көрерменнің сауалы түсінікті ғой деймін. Той туралы бүгін біздің кешкі сағат 10:00-де Болмыс ток шоуында да осы мәселеге тоқталамыз. Осы мәселеге енді осыған қатысты тоқталсаңыз. Егер де сіз той болып жатқан жерді көрсеңіз, хабарласыңыз, 102-ге хабарласып, мына жерде мынандай заң бұзушылық болып жатыр деңіз. Өйткені неге заң бұзушылық? Өйткені біздің қаулыда жазылған. Отбасылық, үлкен іс-шаралар, адам көп шоғырланатын іс-шараларды жасауға тыйым салынады деген. Яғни жаңа біздің бүгінгі 28-ші қаулыны қарап өтсеңізде де ол жерде біз жақшаның ішіне құдалық, той, туған күн жасауға болмайды деп жазғанбыз. Яғни бұл қаулыны бұзу, әкімшілік құқықты бұзу. Ол түсінікті ғой, құжат жүзінде рұқсат берілген жоқ, бірақ дегенмен жасап жатқанын. Енді оны бізде көріп жүрміз, мониторинг жасалады. Енді былай қарапайым тілмен айтқан кезде сіз мамандары да полиция өкілдері де мың емес. Бұл мысалы 10 адамның ішінде 2-і ғана полиция өкілі болуы мүмкін. Қалған 8 адам көріп тұрған кезде 2 адам көрмей қалды. 8 адам көріп тұрып сол 2 адамға айтқан кезде біз осындай шараларды алдын ала аламыз. Яғни бірге жұмылып
Жақсы түсінікті. Енді хабарымыздың аяқталуына да 1-2 секунд қана уақыт қалған екен. Ендіше қаулыда тыйым салынған нәрселерді астын сызып тұрып, тағы да бір ескерте кетсек, сонымен хабарымыз. Қаулыда тыйым салынған үлкен іс-шаралар жасауға болмайды. Жаңа айтып кеткен той, құдалық, сырға салу, туған күн жасауға болмайды. Түнгі клубтар, кальянныйлардың жұмыстары ашылған жоқ. Бильярдный, караоке, ПС клуб, компьютерлік клубтардың жұмыстары әлі жанданған жоқ. Кинотеатрлар ашылған жоқ. Демалыс күндері үлкен сауда үйлері және азық-түлік, азық-түлікті емес нысандар жабық. Сақтанғанды сақтайды дейсіз. Иә, сақтанғанды сақтайды. Жақсы, Әлия Ғалымжанқызы, бүгін арнайы уақытыңызды бөліп, сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Сіздерге рахмет шақырғандарыңызға. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.